Бүгін номер 3-ші мамандандырылған өрт сөндіру бөлімінде құтқарушыларға құрмет көрсетілді. Көктемгі су тасқына қарсы шараларға қатысқан құтқарушыларға облыс әкімі Бердібек Сапарбаев алғыс білдірді. 10 күн бұрын ақтөбелік әріптестеріне көмектесу үшін Атырау облысынан арнайы келген құтқарушылар да назардан тыс қалмады. Су қиындықтарының барлығынан ең біріншіден сіздердің жоспарлы түрде жасаған жұмыстарыңыздың нәтижесінде халқымыз қиналмай шықты. Ешқандай бір адамның басқа да бір үлкен шығындар болған жоқ. Әр уақытта біз бір-бірімізге көмектесуіміз керек, бір-бірімізді қолдауымыз керек. Әсіресе мына көрші тұратын өңірлер, мен бүкіл ақтөбеліктердің атынан біздің көрші Атырау облысынан келген құтқарушыларға үлкен рахмет айтамыз. Атыраудан 50 құтқарушы мен 8 техника келді. Өңіріміздегі су басу қаупі жоғары Қырамтау, Қарғалы, Мұғалжар мен Мәртөк аудандарында және облыс орталығында тынбай еңбек еткен топ бүгін Атырауға аттанды. Ал ерліктері мен еңбектері арқылы кәсіби шеберліктерін дәлелдеген үшін 9 ақтөбелік құтқарушыны өңір басшысы Бердібек Сапарбаев алғыс хатпен марапаттады. Биылғы қыста табиғаттың тосын сыйлары көп болды. Боран мен көктайғақтан облыстың түрлі бағыттағы тас жолдарында 300-ге жуық апатты құтқару жұмыстары жүргізілген. 1000-нан астам темір тұлпар қар құрсауынан шығарылып, 3000-нан астам адам құтқарылды. Бірінші, екінші қаңтар күндері мынау республикалық маңызы бар жолдарда қар 2,5-3 есе көп жауып, оның артынан боран басталып, сондай көп көліктер жолда тұрып қалған, адамдар қардың құрсауында қалып кеткен сондай жағдайлар болды, білесіздер. Сол жағынан қиындықтар болды. Ол қиындықтарды дер кезінде оған әрекет етіп, ол қиындықтарды жеңе білдік. Соңғы 4 айдың ішінде Ақтөбе гарнизонының құтқарушылары қыруар жұмыс атқарды. Көктемгі су тасқыны кезеңінде олар тыным таппады. Өзендер мен бөгеттердің жағалауларын нығайту үшін инертті материалдар тасып, арықтарды тазалады. Су қоймаларындағы су деңгейін үнемі бақылауда ұстады. Облыстағы су тасуы мүмкін алқаптардан 278 мың шаршы метр су сорылған. Қарлы қыс пен көктемгі су тасқынын абыройлы өткерген құтқарушылар салтанатты шарадан соң атыраулық әріптестерін сәт сапар тілеп, өлкелеріне шығарып салды. Әсел Салимова, Жасұлан Жұбай, Тәулік.